Ассаламу алейкум, Қазақстан, тікелей эфирде, өз ойым ток-шоуы, қадірлі көрермен. Бүгін біз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевты қазақ елінің заңды түрде патшасы деп, елбасымыз деп сайлап алдық. Енді қайырлы патша болсын, қайырлы патша тілейміз Алладан. Алла берген ардақтыларыңыз ел үмітін ақтасын жұртым. Иә, әріптесім Алмас елді таңғалдырудан ақ жалық байды. Қайырлы күн көрермен, есенсіздер ме? Өз ойын өктем-өктем айтатұғын, олар айтса ел бас шайқап қайтатұғын. Бүгін енді шабыттан тұрсын кәдімгідей арқаланып. Ләйлә, енді бүгін қандай күн? Сәрсенбінің сәтті күні, оның үстіне қазір біз айтыс туралы, суырып салмалық туралы айтып қалдырмыз. Соған кішкене азап шабыттан толып тұрған ғой. Бүгін бір ерекше әңгіме өрмек. Сол сен айтып тұрған айтыс соңғы жылдары дыма айтпай жүр деп ел өкпелі. Ол да рас. Төл өнер, жел өнер болып барама, әйтеуір ақындар да елдің есінде қалу үшін бекен. Ұпай алу үшін бекен, негізі мақамды бүгінгі кей жұрт жаттап айтып жүрген әннің мәнеріне салып жүр дейді. Бірақ мұны қолдайтындар да, қолдамайтындар да бар. Экранға назар салайық. Жыланнан қорқпа, денеңді босла, сыйлықты саған бермедім босла. Айнұрды мәңгі, баладым досқа, бұл менің кобрам іздеген осла. Ол кезде Меліс Оралдан еді, дәулеткерейлер оралман еді. Айтыстың сәні Ақмарал менен, Карима апам Оралба еді. Аман жолдарда мақам көп еді, Мұхамеджанда сақал жоқ еді, Бегарыс киллер атанған еді, ал Серікзатта атақ жоқ еді. Оп, оп, черно-белый фотка, интернет түгілі болмады сотка. Жүрсінден бөлінді топ бала, ішінде Айнұр бар оппана. Одақта мейлі шығарып таста, жаланы жүкің жабады босқа. Сақалға бола, сектаға қоспа, біз ханафиміз іздевін оста. Негіз айтыскерлер шындықты айту керек қой, ақындар. Бірақ олар тек қана шоу жасап жүрген жоқ. Мәселен, Тенгри Ньюс тілшісі таратқан ақпаратқа сүйенсем, белгілі айтыскер ақын Ринат Зайтов Алматыда Масанчи мен Қабанбай батыр көшелерінің қиылысындағы полиция ғимараты алдына жиналғандардың алдында сөз сөйлеген. Қазір көріп отырсыздар. Кейін азулы ақын елді сабырға шақырып, ақылға келулерін сұраған. Әрине, Алматының қайбір аудандық ішкі істер бөліміне бас сұғып шыққаннан кейін Ринат осындай толқитындай болып жатқан жоқ. Сондықтан баршаларыңызды, үйлеріңізге, тарқауларыңызды өтінемін. Себебі мен ешбір қазақтың бір тамшы қанын мойныма алғым келмейді, ағайынды. Ешбір қазақтың қанын мойныма арқалағым келмейді дейді. Ринат, ешбір қазақтың қанын төгілгенін қаламайым деген жоқ. Айта берсен қызық көп енді. Бүгінгі эфирге оралайық. Шығарылымның тақырыбы айтыстың айтары таусылып барама, саф өнердің бүгінгі келбеті, кешегі суырып салма сөз бәйгесі бүгін келісілген шоуға айналған рас па? Алдағы бір жарым сағатта біз осыны талқылаймыз. Ендеше ортаға алғашқы қонағымыз шақырамыз. Ақын Омаров. Аты ақын. Келіңіз ақын. Келіңіз. Ақын жайғасқанша кіріспе сюжет көріп аламыз. Қалай, түрлет. Айтыс десе делебесі қозбайтын қазақ жоқ. Сүйінбай мен Жамбылдарда мұра болып қалған қастерлі өнер бүгінгі таңда тамырын тереңге жайып кеңінен таралды. Қазақтың айтыс өлеңдері халықтың қоғамдық өміріне, тұрмыс тіршілігіне байланысты және жазу өнері болмаған кезінде туып қалыптасқан. Айтыс екі адамның сөз қағыстыруы, сөз жүзінде тартысуы, дауласуы, жарысуы, өнер салыстыруы деген ұғымды қамтыған. Бұрындары ақындар айтысты теледидардан көрсетілмегеннен кейін айналдырған 2-3 мың адамға айтқан. Ол кезде айтыс мазмұнды, айтқандарынан үкімет қорытынды шығарып отырған. Қарап отырсақ, қазіргі айтыс пен бұрынғы айтыстың арасындағы айырмашылығы жер мен көктей. Зерттеушілердің айтуынша, қазіргі уақытта киелі өнердің алтын ғасыры орнады. Десе де қазіргі суырып салма айтыскерлеріміз нені жырлауда? Астанам асқақтаған арман шақар, төріңде төрілімдей қанат кердім.
бұл айтыста жақсысы пародия жоқ. Бірдеңені жүрушек үнеміз деп, ендеше шаппа-шаппен айтысайық, ақындық арғымаққа мінеміз кеп, өзімізде 5-6 ай шаршап кеттік, әркімнің кеудесіне кіреміз деп. Иә, десе де халық сүйіп тыңдайды. Айтыстың негізгі салмағы да, түйіні де өмір шындығы. Жалғастырамыз хабарымызды, құрметті көрермен, тікелей эфирдеміз. Біздің байланыс телефонымыз экранның төменгі жағында, хабарласып өз ой пікірлеріңізді білдіре аласыздар. Хош келдіңіз ортамызға. Хош келдік. Ақын болсын деп қойған ғой, сіздің атыңызды бұйырса. Иә, біздің дүниеге келгенде 1988 жылы Әбдікәрім Манап деген айтыскер ақын Қазақстанда атышулы ақын болған. Сол Әбдікәрім Манап секілді айтыстың биік шыңына шықсын деп, ақын болсын деп ақын қойды. Қазіргі таңда ақынсыз ба енді? Қазіргі таңда оған ептейтін ағалар болды. Шықтық аудандық, республикалыққа шықпасақ та аудандық айтыстарға қатыстым. Қазіргі 17 әнім шықты. Әні сөзіме жазылған. Ең ішінде танымалы. Поэт песенник болып кеткенсіз ғой сонда. Иә, қазіргі махаббат жанрында ғашық жүрек деген қазіргі өзім орындап жүрмін. Өзіңіз орындап жүрсіз. Ең мықты орындаушысы өзім дейсіз ғой, иә? Өзім. Өзім әндерін. Жоқ, айтыс туралы айтайық енді. Бүгін ән емес қой, айтыс қой. Керемет, айтысқа келетін болсақ, өзім өнер саласындағы асаба. Тойларға шығып жатырмыз қазір тойлардан. Айтысқа келсек, иә, дұрыс. Айтыскер ақындар асылы қазір тойда. Ал. Тойда. А, тойда, иә. Тойда жүр. Сұрып салма қазір азайып баратыр. Өйткені бәрі тойда сұрып салма керісінше қазір көбейіп келеді. Өйткені мен бір мысал айтайыншы сөзіңді бөлейін, иә. Соңғы кездері барып жүрген той томалақта байқайтыным, антрактың орнына қазір кәдімгі бидің орнына айтыскерлерді шақырады, айтыстырып қояды. Халық ұйып тыңдап отырады. Білемін, иә. Бұрын жастар жаңағы из 90 антракты 40 минут 50 минут билейтін болған болса, иә, қазір мен керісінше басқа құбылысты байқап жүрмін. Дұрыс емес пе? Неге енді? Мен өзім Астана қаласында бір 10 жылдың көлемінде. Мүмкін мен барған тойларда ғана сондай болды ма екен? Қателесуім де мүмкін. Жоқ, мен 10 жылдың көлемінде осы Астана бүкіл алты алашты айналып жүріп, екі рет мен тойларда жүремін. Тойда. Антракт уақытында ақындар келеді. Енді мына өнер саласындағы ақындар мектебі бар, содан келеді. Арнау айтады, ертесіне басқа тойға барсам, сол арнауды басқа ақын айтып тұрады. Басқа ақын айтып тұрады? Басқа ақын, бәрі жаттанды. Кімнің негіз арнауы анау, кімдік? Ең әуелде шығарған кім ана арнауды? Арнауды мен есімін. Бір құдай білет. Иә, бір құдай білет, өздері жазған шығар, бірақ оны сатылама білмеймін. Мына тойдан мына тойға айтылады. Жақсы, мынау бір проблема екен енді. Барлық Астананың тойында жүрген барлық. Бүкіл Қазақстанда енді үлкен ақындар. Бір арнау дейсіз ғой сонда, иә? Жоқ, арнау енді. Жаттап жүре бересің. Мен 2-3 ақынның естім арнауды. Я бір 17 сценарий ғой, тойда жүретін 17 сценарий ғой, бәрі сауа. Сол 17 сценарийді айналып қолдана береді Қазақстанда. 10 рет айттың ба, 20 рет айттың ба, ол мән бермеуі де мүмкін. Дұрыс. Енді жас балдар, ақындар. Жас ақындар көрдіңіз бе? Жас балдар тойда, өнерде, ордасында талай көрдік. Енді Ринат аға. Мен сұрап отқаным, жаңа тойда айтыс бола ма? Болып жүр ме өзің жүргізген тойда мен нақты? Иә, мен бір тойда жүргіздім. Қарағандыда бір тойда. Бірақ той, иә, сіздің жүргізгеніңіз. Жоқ, мен Қарағандыда мен сол бір тойға куә болдым. Екі ақынды шақырды. Кім деген? Дидар Хамит пен бір ана кісін танымадым. Жас бала. Звездасы Дидар дейсіз ғой. Дидар енді қонақ болып келді, ол жерге сол жерде арнау айтты Дидар Хамит. Сол тойда екеу әдемі жарасты. Бірақ енді үлкен Айбек Қалиев, Ринат ағаларға ол мен таға алмаймын. Өйткені олар суырып салма. Бірақ қазіргі таңда айтыстың тақырыбы шоуменге қызығып отыр. Шоуға, основной жаңа Балғынбек Имашев, Айнұр Тұрсынбаева, Сара Тоқтамысова және басқа. Ақша тауып жүрген де олар. Шоумен, негізі шоумен болған соң. Түсіндіріңіз, нені меңзеп отырсыз, ол не сөз, не деген мағына? Шоумен суырып салма азайып баратыр. Основной шоумен қызықты қылып жаңағы әндерге. Жаңа айтқандай ма, кобрамсың деген сияқты, домбырамсың. Қазаққа жастарға бір өнеге емес. Негізі шоу деген ол қазақша сайқымазақ. Ай, қорешенді. Дұрыс ол, сіздің сөзіңіз, иә, дұрыс. Қадағаласын, жастарды оқытсын,
жастарға. Болсын, онда тұрған не бар? Не, оқып жүрген ақындар, оқып жүрген айтыскер ақындар отыр мұны. Жастар мұны білімді. Қаз жауап берді, қаз сіздің сөзіңізді ұстап отыр қай сөзің. Жастар білімді. Микрофон алыңыздар, айтып-айтып тұрсаңыздар, ұнамады сөздері. Бірақ арнауда, тойларда, бірақ бірінің бірін айтып жүр. Айтпау керек. Мен тойды көріп жүрмін. Айтпау керек қой негізі. Жоқ, не суырып салма болса, ол айту керек. Дұрыс айтасың. Сонда қалай болу керек ол? Суырып салып. Сіздің түсініңізде қандай болу керек? Жарайды, шоудың элементтері қосылмау керек, издевенелсіктің музыкасы алынбау керек. Қандай болу керек онда? Мысалы, қызықтыру үшін. Қызықтыру үшін қазақтың нағыз ақындар өтті. Бегар Шойбек, мен өзім. Өткен жоқ қой әлі бар ғой. Бар, қазір айтысты қойды ол кісілерді. Қазір айтысты қазір мемлекеттік деңгейге көтерілді. Қазір менің өз ағам болады. Бегар Шойбек. Бәрімізге. Я Шымкент тумас. Әйбер алды ғой, не шу өзір сен? Әйбер Қалиев мысалы. Бір тым жақсы адам шықтың деп, менікі деп шығасың. Әйбер Қалиев ағаларымыз бар. Ағаң ба әйтеуір? Сол кісілерді мен қолдаймын. Бірақ жастар астанмай тойды. Дұрыс. Яғни сіз Ринатты жақсы көресіз, Айбекті жақсы көресіз, Бегарды жақсы көресіз. Бұл үшеуіне айтатын әңгімеңіз жоқ. Балымбетті жақсы көрмейсіз, потому что жаңа шоудың элементтерін қосады. Айнұр Сара соның ішінде кетті, Дидар тойға шығып жүр. Басқа кім жек көресіз? Жоқ, басқа жек көрмеймін, басқа бәрі жақсы. Қалғандар мүлде елемейін дейсіз ғой. Бірақ ел бір қызығы сол Балғынбекті күтеді, сол Айнұрды күтеді. Жоқ, дұрыс, енді мен ауылға барам, ауылға барсам үлкен қарияларымыз келеді, айтыс қалай болып жатыр деп менен сұрайды. Ол кісілер енді YouTube ар жағын түсінбейді ғой. Сол кезде айтыс жақсы болып жатыр десем, что-то ақырғы жағы бір шоу болып, я сұйылып, Балғынбектерің андай аққа шығып жатыр, сараларың мына жақта айтып жатыр деп. Айнұр жүр НЛ-мен дейсің ғой. Сөйтіп сондай сөздерді естіп жатырмыз. Негізі айтыс енді жүрсін, ағамыз керемет бастады, бір жақсылап әрмен қарап, салиқалы ойларды, жоғарғы деңгейлердегі үйтқы сөздерді ортаға тастасады. Енді айтылмай жүр деп айтуға болмайтын шығар. Сізге мынандай сұрақ қойғым келеді. Егер ақын айтыскер жаңа заманға бейімделмесе, ол тойға шықпаса, ол шоу жасамаса, тағы немене, тағы да сіз айтқан нәрселерді ол меңгермесе, айтыс дамымай қалмақ түгіл жоғалып кетуі мүмкін еді. Себебі сіздің ұлттық телеарнаңыз, хабарыңыз, болмаса тағы да республикалық телеарналарыңыз айтысты көрсетпейді мүлде. Олар қай жаққа барып айтысады алып сонда? Алмас олай емес, неге көрсетпейді? Мысалы, соңғы болған айтыскерлердің үлкен шоуларының барлығы республикалық арналардан. Шоу. Соңғы болған концерттері де болмаса. Ләйлі, қарайшы, шоу. Бұл кісі шоуды жақтырмайды. Бұл кісіге таза дәстүрлі айтыс керек. Шаппа-шап айтыс керек. Міне, Ләйлі көміз ұсап, домбыран аламыз деп переміз өш жері отырып алып. Сонда айтыс керек қой сізге? Жоқ, ұнда айтыс. Не істейді? Жоқ, айтысты жаңа элементтер. Жоқ, дұрыс, негіз керек емес деп ойлаймыз. Салиқалы айтыстарды тойға шыға берсін, мейлі. Тойға шықсын, нәпақасын. Менің өзімде тойға шығам, нәпақамды. Сіздің мамандығыңыз той ғой, асабасы болсын. Мен де арнау айтам. Енді ол кісілер тойға шығып, мүлдем тиім салып емес. Бірақ шіре шоуға... Не ойымша сіз қызғанып отырсыз тойды? Жоқ, тойға қызғанып емес. Алар келіп сізге... Одан кейін шоуды да кішкене қызғанып отырған жасын. Неге дейсіз бе? Мен сізге басқа бір аргумент келтірім керек. Шеттер сөйлейсіз. Соңғы кездері мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлының ұйымдастыруымен өткен үлкен айтыскерлердің турын білесіздер, иә? Мінекей, ұйымдастырушы адамның бірі ретінде айтатыным, дәл сол шоу тур, яғни айтыскерлердің туры барлық еліміздегі ірі қалаларда қаншама көрермен жинады. Бәрі келді, көрді. Сол сен айтып отырған шоуға, мысалы, бүкіл ел барып, көріп, тамашалап, бір ерекше ләззат сезімге бөленіп қайтты. Онда тұрған не бар? Керісі жақсы емес пе? Жаңа статус берілген айтысқа. Құрмет көрермендер осы... Менде бір ауыз айтсақ. Ал, Нартайжан. Ал енді жаңа осы жерде ақын ағамыз келе салып, әңгімесін тойдан бастап жатыр, өзімнің атынды жаңа манап ағамыз қойды деп жатыр. Мына мен өзім Ақтөбенікімін, мына менің де есімім Нартай. Сол кезінде Нартай Бегежанов сияқты ақын болсын деп есімін Нартай деп қойды. Мен болмасам да ұқсап бағып, Бөрібасар деген итті орманда үш қасқыр ұстап алып айтады дейді, атыңа жауап бере аласың ба деп. Мына сол атыма жауап беріп, айтыстарда жүрмін деп ойлаймын негізінде. Енді домбыра келмедік. Осы жерде ағамыз айтып жатыр, келе салып әңгімесін тойдан бастады. Енді тойдан бастап жатыр ағамыз. Енді Жүрсін ағамыз айтып жатыр өзі. Қазақстанда халықаралық айтыс ақындары мен жыршы термешілер одағында жалпы үлкені бар, кішісі бар, жалпы саны 150-ге жуық ақын бар дейді. Енді оның барлығы тойда жүру мүмкін емес қой. 150-ге жуық ақын бар дейді одақтың мүшелігінде. Одақтың мүшелігінде. Нақты тіркелгені.
яғни оның барлығы тойда жүруде мүмкін емес шығар, ағамыз айтып жатыр, көрген жоқпын деп. Бір-екеуін ғана көрдім Дидарды деп. Енді жалпы Дидармен өзім талай айтыстарға бірге қатысып жүрдік. Сол кездерде бір Дидардың қайталаған не бір біреудің арнауын ұрлап айтқанын. Жоқ, мен Дидарды айтпаған жоқпын. Біз және жастар основной жаспа. Жарайды, нақты аты жөндерін айтуларыңыз керек. Олай болмайды. Мен жастар жүрген отырын, жастар айтыс туралы әңгімемді жалғаймын. Соңғы 22 жылда айтыс бәйгесіне 300-ге жуық автокөлік тігіліпті дейді. Алғашқы автокөлікті жаңағы сіз айтып отырған Бекарыс Шойбеков тізгіндесе, темір тұлпар ұтқандардың ішінде рекордсмен мен ақын Аманжол Әлтаев қарағанды. Ол 40 көлік мінсе, отыз бес машина ұтқан. Үшінші орында айтыстың арқасында 15 көлік, 2 пәтер еншілеген Балымбек Имашев, ақын Ринат Зайтов, Жандарбек Бұлғақов басаяғы 10 шақты көлікті мінген көрінеді. Не деген байсыңдар? Айнұрды ең көп көлікте берсем Аманжол екен ғой, оказывается. Аманжол аға екен ғой. Үндемей. Аманжол иә? Микрофонмен сөйлеп жатыр, көрдіңіз бе? Ал жігіттер, жарайды, ал енді қосылыңыздар әңгімеге. Аманжол ағамыздың үлкен сын айтылды. Иә, көліктер көп деп жатсыздар, бірақ ол кісі жомарт та. Айтыста мысалы Жандарбекке Айнұрға жолын беріп, сол көлікті алып тұрған жерінен сол кісілерге сыйлап жіберген де. Өзің Қарағандасың ғой сонда? Жоқ, мен Қарағанда емес, просто түрім қара да. Қызылордамын негізі. Күйіп кеткен екенсіз ғой. Ал жетісайдың жігіті айтады осы кезде. Иә, мен айт ойыңды айтып жатырмын. Бұл кісілерге ренжімеңдер, жастар. Жалпы ақын сен нешедесің? Мен 30-ға толдым. Түу, ойланып айттың ғой кәдімгідей. Мен есептеу қиын ғой, 88 дегенді. Бұл жастарға мен айтарым. Дұрыс, қазір күшігінен талақ қоймасаң, бұларды ертең тап сондай болып кетеді. Балғынбек ағамыз Айнұр ұнамай отқан ақындар сияқты болып кетеді осылар. Балғынбек, сендер көре алмай отырсыңдар жай ғана. Балғынбек Айнұр әпкелеріміз шоу қылып жатыр, шоу дұрыс, шоу да керек шығар, бірақ сол ағаларымыз, әпкелеріміз, тәтелеріміздің істеген шоуын біздің ауылдың жастар қайталап жатыр. Мысалы мен өзім жетісайдың тумасымын. Жетісайға бардым, бір тоймен тойға бардық. Барсам, бір 2-3 жігіт, ол ақын емес, жаттап алған. Балғынбек ағам қалай айтса, солай айтып, 4 құданың алдында сол өлеңін пехайт етіп отыр. Пародия салып отыр ма? Пародия салып, бычық-мычық аналар келіп, ақша қыстырғанына мәз, ұйқаспайды. Қайда кетті ақындығымыз? Пародия емес ол. Жаңағы мейлі пародиясы, одан бөлек тысқары бір ұйқаспайтын сөздерді айтқан. Ана бұқаралық ақпарат құралдарында Балғынбектің әңгімесі емес пе? Заң бойынша, бұқаралық ақпарат құралдарының заңы бойынша, егер де сен қай жерден бір белгілі бір цитатаны алатын болсаң, міндетті түрде сілтеме жасауың керек. Сіздің сонда талап етіп отырғаныңыз, сол пихаттеп етіп отқан тамадалар Балғынбектен алынғаны немесе басқадан алынғаны айтып отыру керек па? Жоқ, өйтіп жатқан жоқ. Бұл кісі Балғынбекке еліктеп өзінің жанынан өлең шығарған болып жатыр. Ал ол өлеңі ұйқас жоқ, не мән жоқ, не мағына жоқ. Айтқан телеарнадағы айтқан әніне салып өздері жанынан құрап жатыр. Пародия емес пе енді? Балғынбек ағамның да сөз бар, өзінен де құралады. Құдалар мәз соның екі айтқан 4 шумақ өлеңіне. Құдалар күлмеген ғана нені Балғынбектікі деп қарап ұрза болып отыр. Ал ертең ол YouTube-қа шығып жатса, үлкен ақындарға сын емес пе ол? Ағалар қайда қарап отыр? Шыңғысхан, кешір. Аян Ниязбек. Мен сіздің жерлесіңіз, бірақ Шымкент қаласынан боламын. Сіздің айтып отқаныңыз болып жатқан нәрсе, бірақ фактіні сөйлесеңіз дұрыс болады. Кім екенін атын атап түсін түстеп. Өйткені мынау Қазақстанда айтыстың қазір алтын ғасыр деп жатыр ғой. Айтыстың дамыған соншалықты көрермендері өте көп, айтысқа еліктеушілер өте көп. Сіз нақты айтыста оқып жүрген болмасам, сол облыстық, республикалық деңгейге шығып жүрген ақынды жолықтырмағансыз. Сіз сол Балғынбекке, Айнұрға еліктеп жүрген ақындарды көргенсіз тойда. Бұл сіз жаман деп отырсыз, мен негізі жақсы нәрсе деп айтамын. Үлкен нәрсе ғой бұл. Балғынбек аға еліктеу деген жақсы нәрсе ғой. Енді әр нәрсе еліктеумен туады ғой. Мен де өзім айтысқа шығып жүрмін қазір. Сіз кімге еліктейсіз? Мен еліктейтін адамым көп. Ең бірінші өзімнің ұстазым Еркебұлан Қайназаров, одан кейін Жандарбек. Еркебұлан негізі бүгін шақырдық эфирге. Негізі мен сізге айтқым келген нәрсе, мен сол кісілердің айтысын тыңдап, соларды жаттап, соларды жатқа айтып өстім. Ол балаларда солай өсіп жүрген шығар. Дұрыс, мен
Ерке Буланды да мойындайым. Рас, Аспанбек те аға жақсы, мен оларға мін тағып атқан жоқпын. Бірақ соларға елік деген жастар ауылды, ауылды. Тойларда жүр, қазіргі аттарын атайым. Бірақ жаңағы... Аттарын атаңызшы. Атаңызшы аттарын, білейші. Ермахан деген жігіт бар. Ибрайым. Мен тойда болдым, жаңағы бір домбырасын алып, жаңағы ұйқаспайды, өлең жоқ. Ол ертең... Ол бір тойда айтты ертең бүкіл айтысқа кіртіп кетеме деп қорқатым. Мен бүкіл ағаларға топырақ шашудан аулақпын. Өнерін бағалай. Ақын, егер ел алдына шығып, жаңағы Ермаханыңыз өзі ұялмай тұрғанда, ол үшін сіз не ұялып отырсыз мына жақта? Дұрыс, бүкіл айтысқа мен жанасып жатырмын, бірақ жастар, сол жастар. Мен түсініп отырмын. Мен түсініп отырмын, я, ол Ермахан неге ұялмайды, Ермаханның өзіне айттыңыз ба, айналайын қойсайшы мынауың деген, бұл енді таза тонау ғой деп. Жо, дұрыс. Жігіттер, я. Е, мынандай, айта беріңіз. Енді қазір мынау әңгіменің несі бұрылып кеткен сияқты, тойға қарай ше. Жалпы бүгінгі тақырып айтыскер ақындар жайлы және айтыс жайлы деп шақырылды. Иә, айтыс жайлы. Сондықтан тойдан шамалы аулағырақ айтысқа сол сахнадағы айтылған сөздерге. Тойға кетіп қалыватсыңдар ғой енді айтыскер ақындар. Біз емес, нағыз ғой енді кетіп. Нағыз ғой, қайтарғысы келіп отыр ғой айтыс ақындарды тойдан қайтарғысы келіп отыр. Күндіз оқиды, дұрыс, кешке бірақ основной тойда жүреді. Астаналықтың жастары. Мен айтатыным, мен өзім тойда жүрем. Тойға бармау керек қой, айтыскер ақындар. Жоқ, бармау керек емес. Бірақ өтірік арнаумен ол... Өтірік арнаумен бармау керек. Өтірік арнаумен... Шын арнаумен бару керек. Мен сізге бір нәрсе айтайын, жаңа тойдан көріп жатырсыз қой, жас балдарды. Сол кезде сіз барып ескертіңіз. Мына айтып жатқан сөзіңіз осындай осындай ақындыкі. Бұлай айту дұрыс емес, қате деп түсіндірсеңіз. Ол сол кезде түсініп қою мүмкін да. Енді мына жақтан келіп жаңағы сыртта әңгіме айтқандай болады да енді. Сол кезде ауруды сол басынан жаздыйды ғой. Сол жерде айттыңыз ба енді балаларға? Мен былай қылайын. Мен талай тойларда да мысалы талай ақындарға да айтқам. Той басталмай жатып мен тойға дайындалып жатқанда менің қасымда коридорда арнауын айтты, мен тыңдадым, бастан аяқ айтты. Дәл соны қонақтарға айтып берді. Бір өзгеріс жоқ. Ана жерде дайындалып тұр. Ол қалай сонда DVD ма? Жаттап келген айтысы ғой. Жаттап келген. Жаттап келген шығарып келген ғой. Ал енді ақын аға мен айтайын, жаңа сіз айтып жатсыз бағанадан. Енді қарайық, жалпы өлеңге әркімнің ақ бар таласы деп абай атамыз айтқандай, өлеңші деген бар, ақын деген бар, айтыскер деген бар, оның үшеуі үш түрлі нәрсе, оның барлығын бірақ бір адамның кез келген адамнан табу да негізі оңай нәрсе емес. Сондықтан айтыскер ақындарда енді жалпы кез келген ақын суырып сала алады, айтысқа қатысып жүрген ақындардың кез келгені айта алады, өйткені оған дейін өткен жылы Ақтөбеде, Ақтауда Жүрсін ағамыз сахнада жеребеді жұптап, аяқ астынан шығарып айтыс жасады. Сол кезде аяқ астынан шығып сахнада айтысты халық өзі кіммен кім айтысатынын таңдап берді. Былай істейік, Жүрсін ағаның сол экспериментін дәл осы студияда дәл қазір істейік. Қалай қарайсың? Жасап берсек, жасап. Домбыраларың бар ғой? Ал бастайық. Келіңдер шығыңдаршы, кім шықсын Нартайға қарсы? Көрмесін, сіздер айтыңыздар. Сол жерде отырып айта берсін. Сол жерде отырып, Нартайға кім қарсы? Нартайға Шыңғысхан мен айтып жатсың. Шыңғысхан. Қазақтың болғаннан соң бір баласы өлеңмен беріледі шын бағасы. Өз ойымда айттық қой, өз ойымды сүйсіндіп қарай берсін күллі алашы. Ләйліменен Мәжнүндей аты шыққан Ләйлі мен Алмасыңның бұл жобасы ауайы. Исуалдап қояды ғой, е? Исуалдап қояды ғой, е? Сөйтеді, е? Барлығында байыппен бақылайық, керемет қызық көріп отырайық. Ақындар көп суырып салмайды деп айтқандарға тізені батырайық. Әне. Ендеше бір дәлел деп осы жерде ағамды да айтысқа шақырайық. Шыңғысжан біреу едің байлам дердің, ақын боп талай думан сайран көрдің. Өзіңмен аяқ асты айтыспақпын, соған сенбей отыр ғой қайран көңілім. Атың Шыңғыс болғанымен айналайын, сапсары боп бұл жерге қайдан келдің айы. Микрофон. Енді бүгінгі күні жаңалық өте көп қой, сондықтан... Актуалист айтып отырыңыздар деп отырсыз ғой.
Шыңғыс хан енді хандар туралы айтатын шығар бүгін енді. Құрметті көрермен, мінекей жаңағы Ақтөбеде болған жайты бізде қайталағымыз келіп отыр. Жүрсін аға осылай сахнада эксперимент жасады деп айтып қалды ғой жігіттердің өзі. Дәл осы жерде біз Шыңғыс пен Нартайдың қолына домбыраны ұстата қойдық. Ал енді айтсыңыз, көрейік. Суырып салмалықтарыңызды дәлелдеңіздер. Ринат құсап тарды екен домбыраны. Нартай аға келдіңіз ағамдай боп. Ағамдай боп жыртылмаған жағамдай боп. Әні. Мына мені сапсары деп қояды өзі қапқара адамдай боп. Келгенде қазағымның сауығына сөйлейін қамшы салмай сауырыма. Ағайын шапалақ пен қолдап отыр ақынның арын қосып арынына. Ассалаум ағалейкум сәлем берем ағайын құрбы құрдас бауырыма. Экраннан басым дейіп сәлем бердім қадірлі қазағымның қауымына. Сау бол. Подводка ұзақ болды енді, не болса да бір жаңалықтар туралы естігіміз ақ келген. Ал, сонда Нартай ағын домбырасын қолына. Ал, әнді, осылай сүйтіңдер шығыр. Ай, жауып кетейінде деке ол Нартайға жауылайын деді. А, сүйтіңдер шығыр. Мынау Астанбек құсаптарды деген домбыра. Апаларым риза екен. Тағы ол микрофон, Нартай. Әдем, е, күшті, е. Шабаян. Шымген? Өлесең жағдайым бар шауып отқан. Бүгін мені дәл бүгін баспайды ғой мені батпан. Сәлемдесу сөз анасы демейді ме? Алдымызда талай ел халық отқан. Алдым мен атанама сәлем берем дәл бүгін мен эфирден көріп отқан. Одан соң көрерменге сәлем берем дәл бүгін айтыс үшін толып отқан. Эфирдің арзағына тағы сәлем ақын деп мына бізді шолып отқан. Ассалаум ағалейкум қазақ елі өз ойымға көз айым болып отқан. Не деген аям мұнау? Бұл жоба өз ойым деп аталыпты. Қиынды осындай да келмейді. Прикол сомаңыз? Өз ойым деп аталым мағалыпты. Сіз бізден жаңалықты сұрап отсыз. Көп жаңалық эфирде аталыпты. Мысалы кеше ғана сайлау болып, Тоқаев ел президенті атаныпты. Қосанов бәрімізді алдады деп. Бүкіл ел Қосановқа ренжіп жүр ғой, дәл сайлауда алдады деп ата жұртты. Мен даусымды кімге берді деп отсыздар ма? Алып ем атанамнан батамықты. Шаханов Мұқтар ағам дауыс беріп қолдатты. Қасым Жомарт Тоқаевты. Шаханов Тоқаевты қолдапты ғой. Мен өз басым қолдаймын Шахановты. Бәрекелді, құрметті көрермен, дәл осы жерде біз жарнамаға үзіле тұрайық. Жарнамадан кейін жалғастырамыз. Той қызық бір эфир болып жатыр. Жалғастырайық, қары қарай. Дәл сол келген жерден, е? Жігіттер. Жас ақындар, айтыскер ақындар. Сырым Әділбек. Ақындар елге басын иіп жатыр, өйткені абыройы биігі жатыр. Еде. Сөз кезегі мағанда келіп қапты. Сөзіміз ақындарды сүйіп жатыр. Әне. Қонаққа ақын ағам келіпті ғой. Байқасам өлеңімді қиып жатыр.
есімі ағым болып тұрған менен кесір ағымдарға тиіп жатыр. Ал енді арыстандай атылайық. Несіне мына жерде ақырайық. Жастарға жаудай тиіп жатырсыз ғой, біз енді отырамыз ба бақырайып. Бұдан басқа қонақтар бар шығарай. Біз енді оқтаулы мылтықтай боп атылайық. Ата ақын қонақты емес қазір. Сата ақын қонақты шақырайық. Данияр Алдаберген. Қош келдің, Данияр. Қалың қалай. Жігіттер, рахмет. Данияр, көрдің бе саған қандай керемет пазаршы София, жігіттер. Қош келдің. Ой. Қал қалай. Өлең айтпаса кірмейтін едім мына жаққа. Солай ма? Бәрі тамаша. Әңгімелеріңізге қанықтың салам. Бірақ сырым, сіз шақырып алған Данияр Алдабергеннің ойы былай екен. Айтыстың құлдырап бара жатқан жағы көп дейді. Мен соны айтамын деп кетті бұл жоқ. Ал айт. Енді кез келген нәрсені бірыңғай мақтай берсек, ол ешқашан жамайды. Негізі мақтай берсек. Өнеріміз кезінде 90-шы жылдар басталған кезде қандай еді? Ол қарапайым қалпымен. Сіздер осы неге кете бересіздер? 90-шы жылдар мен салыстырасыр жастарымыз. Бері қарай келемін қазір. 90-ды көрген мен осы жерде. Жоқ, 90-дан қайта бұл бір жағынан бастап отыр, оның ар жағынан. Ар жағынан. Қазтуғандардан бастап. Негізі Ләйла ханым, жаңа шоуды естік, басқа қырларын естіп жатырмыз пікірлеріңіздің. Әрине, дұрыс ойыңыз дұрыс. Дамығаны дұрыс. Бірақ жалпы заман кезектесі отырады ғой. Мысалы, бұрын анау двухбортны дейді, екі бортты костюмдер модет, кала-кала модет, модадан қалды. Қазірен қайттан сыртқа шығып жатыр. Сол сияқты бір кездері айтыста шоу көп болып кетті. Енді қазақ айтыстың нағыз табиғи болмысын сағынып жатыр. Ол мысалы, сіз таудың басына шықты делік, адам ең биік шыңды бағындырды. Биік шыңды бағындырғаннан кейін ол қайда барарын білмейді, одан әрі межесі жоқ. Сол себепті кері қарай құлайды ғой. Сол сияқты бізде айтыс басында қарапайым қалыпмен басталып еді, одан шоуға ұласты, әнді қостық. Енді халық қазіргі айтыстың шынайы болмысын сағынып жүр. Мына дұрыс айтып отыр ғой. Мынау негізі біреулер айтады, айтыс ақсүйек өнер, бекзат өнер. Негізі өз басым ол пікірмен келіспеймін. Айтыс ол халықтың ішіндегі өнер, қарапайым өнер. Мысалы, аристократ ақсүйек спорт деп біз гольфті айтамыз, өйткені оны қалталылар, байлар, жағдайы барлар. Айтыскерлерді де қалталылар шақырады ғой тойға. Айтыскерлерді қалталылар шақырады, бірақ қалталылар айтыспен айналыспайды ғой. Айтыспен айналыспайды ғой, мысалы, қалталылар. Ақсүйектер, хандар ақын емес, олар ақындардың арнауына, әндеріне қызығатын шығар. Бірақ олар айналыспайды. Негізі осы айтысты көбінесе өзіміз сияқты қарапайым халық тыңдайды. Ал бұрынғы мысалы Сүйінбайларды алсақ, Тезек төреге өзінің датын айтқан, Бұқар жырауларды айтсақ, олар халық пен биліктің арасында көпір болған. Ал? Жеткізуші болған. Қазір сол жағынан шамалы біз ақсап жатырмыз. Көп ақындардың үні жетпей қалып жатыр, жетсе де бер жағынан кері қайтарып жатыр. Осы сол жағынан біз ақсап жатырмыз. Машар болды деп адырсыз ғой. На, Бұқар жауды айтты, Сүйінбай деген сарапайдан ұят болады. Мен ақын емес болмаймын. Нашар дегенде нашар тұстары да бар негізі. Бірақ қарашы, айтқысы келген ақын айтады. Бірақ оны ақын айта алмай отырған жоқ қой. Жеткізу де шығар мүмкін мәселе. Ол да мүмкін. Эфирден сирек кеткені де шығар мүмкін. Иә. Одан бөлек ал сондай кезде эфирден дәстүрлі нағыз кәдімгі шаппа-шап қолма-қол жаңағы ұрымтал айтыс екеуміздің арамызда азайып кеткеннен кейін, мүлде көрсетпегеннен кейін, айттырмағаннан кейін ақындар басқа жолмен жаңбыр-жаңбырдың арасымен манағы шоуды араластырып халыққа беру керек шығар, манағы тойға шығып отырып беру керек шығар, манағы ютубтан сөйлеп тұру керек шығар, көшеге шығып халықтың алдына шығып айту керек шығар, тізерлеп тұрып кешірім сұрау керек шығар. Сондай нәрселер шығар жеткізу жолдары. Дұрыс та шығар, сіздің де ойыңыз дұрыс шығар. Арасында өз ойымға келіп тұру керек те шығар. Әлбетте, иә. Сен кім, Еркебанда оқисың ба, кімде оқисың? Жоқ, мен негізі мамандығым заңгер. Заңгер. Заңгерсіз бе? Негізі заңгермін. Дұрыс. Заңды айтыскер бұл кісі. Жоқ, негізі заңгер деген. Қаншалықты ықпал ете алады осы? Қаншалықты әсер етеді мамандығыңыз? Мамандығым әсер еткенде, мысалы, журналистердің өзі бөлінеді ғой, сала-салаға мысалы. Ізденуіме жақсы септігін тигізеді ол, мысалы,
әлем практикасындағы, мысалы, сот жүйелерін, сот шешімдерін... Кейде қосасың айтысыға, ә? Әрине. Себебі, мысалы, заңмен айтысы бір-біріне бөліп қарауға да олмайды. Өткені кешегі айтеке қазбектер олар билер, даулар чешкен, қазіргі соттар. Сол сияқты біздің осы заңмен, заң тұрғыда ненің шекарасынан асуға болмайды, қалай сөйлеу керек, қалай жеткізу керек, өзіңнің сөзіңді дұрыс қоя білу, бұл да бұл заңның арқасында келген нәрсе деп ойлаймын мен. Сахнада айтып жүргенімді сол соң арқасы деп балам. Микрофон апаларыма берім кеп тұр. Апа, алыңызшы микрофонды. Осы жігіттердің айтып отырғанымен келісесіздер ме? Яғни, қазір телевизордан аз көрсетіледі. Болмаса, бұрынғыда емес деген сияқты сыни пікірлер айтылып отыр. Қандай айтысты, қандай айтысты аңсап жүрсіздер, қандай айтысты көргілеріңіз келеді? Біздің айтыскерлерімізге қандай кінәрт аласыздар? Неге оларды біз кінәлауымыз керек? Қазіргі жастардың бәрі жаман емес, үлгілері мұна көрсетіп отыр ғой. Олар әлі шабыттана келе ашылады, олар әлі жастарымыз бақтар жаман емес, иншалла. Озат боп алдынан шыға беріңдер, елдің алдынан шыға беріңдер. Бір сұрақ қойын ба сізге? Бір сұрақ қойыншы? Апай, мына теледидардан айтыс көресіз ғой? Иә. Сіз кімдерді танисыз айтыскерлерден? Қазір айтыңызшы. Айтыңыз. Мен сіздің атаған адамдарыңызға қарап, сіздің қай жылы соңғы рет айтыс көргеніңіз айтам қазір. Ал айтыңыз. Айтыңыз. Жағы... Кім еді? Мен атқаны ұмытқалам. А жақсы, кім біледі ал, кім соңғы рет айтыс көрді? Сіз 90 жылдар көрген сұға айтыс соңғы рет. Шынды. Айтыстардың ішінде болдым. Ана, ақындар менен... Зирзалар айтысадың. Қанат Әлжаппарова айтысады, Оқпан Жолдасов айтысады. Конгресс қолда болды. 2014 қой, апа, болды. Бері саңыз ана. Қасыңыздағы кісілерге, ол шоу айтысы өтіп кетті ғой баяғыда. Міне көрдіңіз бе, сол шоу сол кезде басталып жатыр еді. Содан басталды, содан ыңғай шоу көрді. Апа, қосылып тұр микрофон, айта беріңіз. Айта беріңіз. Қазіргі айтыс өнерінің елімізде дамығаны өте жақсы. Әсіресе біздің қазақтың қанына сіңген айтыс қой бұл. Сол күннен күнгі жылдан жылға қазір дұрысталып келе жатқан сияқты. Мен ертедейін көріп келе жатырмын, ертеден. Ертедейін көріп келе жатырмын. Мына жастарда мінекі талпыну керек, ең бірінші талап керек, сол талап болса, барлығы да болады. Дауыстары өте жақсы, қатты, енді сол суырып салма жағына үйрену керек. Мен көбіні, кімді Балғынбектің айтысы, содан кейін, Айнұр Тұрсынбаеваның айтыстарын өте жақсы көремін. Олы өкісілер сондай суырып салма. Алдыңғы жігіттер жаңағы ерте замандарда кімдерді? Ерте замандарда солайғы Тәушен, сосын ертедегі нелерді көрдім мен. Әселханов. Сол өкісілердің нелері сондай жақсы. Сосын солтүстік Қазақстаннан Көкшетау облысынан бір болған айтыс ақыны. Баянғали Әлімжан па? Баянғали Әлімжан, содан кейін жастардан қазір өзі не құқық қорғау жағында ма, жем қорғау жағында жүрме? Айбек әкімет аты. Арман берді. Арман Бердалин. Сондай жақсы айтысатын болады. Енді ол сол Көкшетауда жастардың мектебін ашып үйретіп атыр. Бірақ олардан әлі шыққан ешкімде жоқ. Шығатын шығар енді. Жоқ, апаның жалпы хабардар болып отқанының өзі қуандырады адам. Ләйлі, сіздің неңізге алғы мен бұрынғы ұстына қарайтым, енді осы соң кезде көрінбе кеттіңіз, соң байымда жүргім қайды кетті деп. Ой, апа, бау менің отырмын, бәрі аман есен, бәрі жақсы. Өз ойым шыққаннан кейін, мен өзім ойлап жүрім, осы барсам, телевизордан қарайым, осының бір... Көзбе көз көрсім деп ойын. Болды, болды мұны. Рахмет. Келгеніңізге рахмет. Кеп тұрыңыз, осындамыз мұны. Жарасып, жақсы, өте жақсы өткізесі тұр. Жақсы бақыт болды. Рахмет сізге. Рахмет. Рахмет сізге. Ал, жігіттер, мен Даниярдың айтқанына дау айтам деген жігіттер болса тыңдауға қазірмін. Жоқ, одан кем. Дұрыс па? Апалар негізі жебесін маған оқытып отқан сияқты. Балғынбек Имашевті жаңағы жақсы, мен апа ол Балғынбек Айнұрға мен өнеріне
кіршашпайым, мен ол кісілер қатты құрметтейм, бірақ әнші әнін айтса деп ойлайым. Ахын, өзінің ақынығын. Айтса деп ойлайсыз. Екеуін мүлдем арасын қоспаса деймін. Бірақ мен өнердегі бүкіл ақындардың өнеріне таласпайым. Мына жігіттердің де өнеріне 10 деген баға беремін қазір. Рас. Аян. Өз ісін істесін деп жатсыз ғой. Иә. Айтыс синкреттік өнер. Синкреттік дегеніміз қабысқан деген мағынаны білдіреді. Ақынның бойында әншілік, актерлық, ақындық болса да белгілі. Актерлық тағы да мынау күйшілік болу керек, домбырашылық, жұрттымен келу, әдемі киіну дейсіз ғой. Сақал қою әдемілеп. Бұл айтыс соның барлығын қамтыған өнер болғандықтан ақын әнші де айтады, ән де. Айтыскерде харизма да болу керек. Камера оны жақсы көру керек. Оны халық энергетикасын сезу керек. Енді айта берсек көп қой. Айтысты жаңаша жіктесек былай болады екен. Әдет салт айтысы, бәдік, өлімен тірінің айтысы, жар-жар, қызбен жігіттің айтысы, қайымдасу, қағысу үлгісіндегі айтыстар, ақындар айтысы, ру айтысы, бұл революцияға дейінгі айтыс дейді. Қазіргі күнгі айтыс бұл телевизиялық айтыс. Сен дамп-дамп бері қарай келіп атып дейсіз ғой. Енді біздің негізі айтып отырғаным сол телевизиялық айтыс қой. Бүгін қазір мына жерде кім деген Сырым Әділбек пен Данияр Алдаберген бізге телевизиялық айтыстың жаңа бір үлгісін жасап береді. Бұл өз ойымдағы айтыс деген үлгі. Қызылорда мен Ақтөбе. Қызылорда мен Ақтөбе ме? Бір біріне қарсы. Көрейік ал. Оңқайлардың аспабымен сол қолмен тартып көрейік ал. Саясаттың өзі сол ақай болып жатыр қазір. Айта бер. Айтыстың түрлі-түрлі әдісі көп, Даниярдың басқалармен шатысы жоқ. Солақай саясат деп алмас айтты, саясаттың қолыма қатысы жоқ. Өлеңмен жыр мүсінін қашап келем, ыйықтан жүгім түсіп босап келем. Аталған айтыстардың арасынан өз ойымның айтысын жасап берем айым. Қызы жоқ бозбалалар пияз жепті, біреулер ақындарда сияз депті. Аян Ниязбек таңдайды Шахановты, мен өз басым таңдаймын Ниязбек айым. Айтыс десе жақындап түнедіңдер, біздерге аттың басын тіредіңдер. Елімізде болуда түрлі жақтай, ендеше ерлеріңе сүйеніңдер. Қазақтың жастарына ята қала, кешегі Исатайдың жігерін бер. Исатайдың жолында құрбан болған Махамбеттей бабамның жүрегін бер. Ал енді билік жаққа айтатыным, неліктен қолды жұмсап үдедіңдер. Әрбір қазақ жалғызың емес пе еді, түрмедегі жандарды жіберіңдер. Айтыста түрлі әдіс қолданасың, айталмасаң сахнада қор боласың. Мен өз басым бармаппын сайлау жаққа, көңілім үміткерге толмағасын. Сайлауға қатысқандар арасында Нұрсұлтан Назарбаев болмағасын. Біреулер әрнен айтып бағамдайды, додада енді бірі шаба алмайды. Нұрекеңнің есіміне көше беріп, төрдегі көкелерде амалдайды. Біз Ақтөбе бірақ та бере алмадық, өйтсек біздің бақ жұлды жан алмайды. Үш шайқасты жеңіп берген Әбілқайыр
Айтайын ел алдында бабам жайлы. Жүз мүн жоңғар алмаған бабамызды. Жүз жеті депутатта ала алмайды. Вай, ай, ай. Аягөздің аржағы семей мекен. Қызыл тілді сайратқан көмей мекен. Сырелінің өрені қарсы бетті. Даниярдың айтқанын елей мекен. Ал. Солақайдың өлеңі осы болды. Қызылорданың оң қайы не дейді екен? Ал. Данияр, сен бір қайыр, сомен. Данияр, бергі жақты. А, сырым бір қайыр. Сырым. Кішкене позитивке көңіл бөлінде. Ол әзіл айтсам ағайын күлген едің. Айтысқанда осылай түргелемін. Неде? Қонақпенен айыстырып жатыр мені. Осылай істерін деп білген едім. Өз ойым шақырмаса мына жерге, өз өзімен айтсайын деп жүрген едім. Ау, сақаңның түскен жері шықтеймін ғой. Бауырым қадамыңыз құттеймін ғой. Өз ойыңды айтасың өз ойымда. Әрине айтар сөзді құптеймін ғой. Солақаймын деп жатсың жаңағана. Олай айтсаң бұл жерде бітпеймін ғой. Заңгерлер сен сияқты соңқай болса, оңтайлы шешімдерді күтпеймін ғой. Ай, сырым қатырасың. Ай, сырымына қатырады кенай. Әрине айтқан сөзде қалыс жоқ қой. Айтыста сөзден болар жарыс көп қой. Сайлауға бармадым деп айтып жатсың, өйткені бойыңызда намыс көп қой. Деп. Нұрсұлтан аға, Нұрсұлтан атамызды сылтауратып, байқаймын сөздеріңде шалшы шаншы жоқ қой. Сайрауға, сайлауға бармағаның дұрыс бопты, өйткені мына сенде дауыс жоқ қой. Ай, бәрекелді, рахмет, жігіттер. Ал, дүйтесің қойасыз ба? Көрейік. Ал, жақсы. Енді тоқтата алмайсың ақын. Әйтсе де өлеңімде жылулық бар. Сенің де өнеріңе жылындық бар. Даусың жоқ деп Даниярды қағып қалдың. Айтыста ақын дейтін мұрындық бар. Даниярдың дауысы болмаса да қасында Ләйлә дейтін сұлулық бар. Өз ойым студиясына шам жағыпты. Ақындарға қаймана таң қалыпты. Ақындардың біразы осында отыр. Біреулер Қосановқа алданыпты. Рия, тоғырас. Енді бірі қуанып Тоқаевқа. Көреген кемелдігіне таң қалыпты. Әрмен қарай жалғасын сөзімізді, эфирге шақырайық таң жарықтау. Бәрекелді, көріңе, мінекей дәл осы жерде біз таң жарық ержан шақырсақ деп отырмыз. Келіңіз. Таң жарық қалып. Сізге әдемі мінекей жігіттер. Амансың ба? Асыл. Таңжарық Ержан, 24 жасар сер жігіт 10 жылдан астам уақыт айтыс өнерінде, сонымен қатар жеке кәсіп иесі. Айтыстың жастарға берері мол, қазақтың қанына енген бұл өнер, ұрпақтан ұрпаққа мұра деген ойда. Айтыс әубастан біздің қанымызға сіңген ұлы өнер, бұл жан-жақты өнер болғандықтан, оның құрамында шоу да болу керек, бұрынғы әдеттегі айтыс та болу керек. Жалпы айтыс
айтыс заманға қарай, заманмен бірге дамуы тиісті ойлаймын. Осы қалпында айтыстың дастарға беретін өнегесі мол. Ассаламу алейкум, Алтай. Есіміңіз? Есімім Раймхан, негізі шыққан жерім Катонқарағай ауданы. Өте қуаныштымын. Жақсы. Пікіріңіз? Мына мен бір нәрсеге ішім күйіп, жаным ашиды. Мына біздің қазақ тіл қашан өз дәрежесіне жетеді? Біз әлі неге өзі егеменді немізде, мемлекетімізде тең права ала емеспіз? Ау? Сұрақ па бұл, көке? Мысалы, заңгер деп ана бауырым айтып отыр. Мен соған бір сұрақ қояйын. Данияр есімі, қойыңыз. Мысалы, 100 жерде мысалы, несе, біліміңізді бәріне лайық болсаңыз, жалғыз жетіспеншілігіңіз болса, орыс тілді білмесеңіз, сіз не прокурор, не сот бола аласыз ба? Тағайындай ма? Тағайындамайды. Әкімшілдікке қоя ма? Қоймайды. Депутат болып сайланасыз. Ағытай, біз сіздің енді шамырқаны отқаныңыз түсін отырмыз. Бірақ бүгінгі тақырымыз айтыс туралы еді ғой. Тіл туралы енді біз ешқашан күн тәртібінен түсірмейміз бұл тіл деген нәрсені. Бірақ бүгін сәл тақырымыз өзгешелеу етті. Сондықтан да хабарласқаныңыз үлкен рахмет айтамыз. Тілге деген құрметіміз ешқашан төмендемейді біздің. Ол әрқашан бірінші орында тұрады. Сондықтан да өз аз уақытта айтысты талқылауға жұмсайық. Ағатай, аман болыңыз Алтайдан хабарласқан. Таңжар қалың қалай? Жақсы, өздеріңіз. Шоу айтыстың қазіргі айтысқа қандай берері бар деп отырсыз сонда сіз? Шоу айтыс ол айтысты табиғатында ол ежелден бар нәрсе. Ал мысалы, бізде, мысалы, әкемен баланың айтысын естіген шарсыздар, Жандарбекпен Айтақын айтыс, ол шоу емей, немене. Мысалы, әкемен баланың күнде айтыса бермейді ғой. Мысалы, Сара тоқтамасы ба, мысалы, бір айтыста Жандарбекке қайным деп шайғып берді, оның өзі шоу ғой. Ол қызық, бейтарап көрермендерге сонда өзі айтысын элементтер керек, элементтер керек, әрине. Ал айтыстың тұрақты көрермендеріне ондай нәрсе қызық емес болу мүмкін, бірақ бейтарап көрермендерге ол қызық. Айбек Қалиевтан ең бірінші айтыс отырған кезде Нұрлан Мұсай бат алды дейді. Бат алды. Мысалы, Айбек аға бір айтысында дат айтты. Ол да қызық көрермендерге өзі. Ондай да болды. Бірақ шоуды айтып отқан енді бүгісінің көрдіңіз бе? Ана кімнің сахнаға кобра алып шығады, аю алып шығады деген приколдар. Телевизиялық жоба деген дүние бар негізі. Телевизияда өзінің бір заңдылықтары бар. Сценарий деген сияқты, бір драматургиясы болу керек. Әнге байланысты әнді қолдану ең бірінші мынау айтысқа ән дегенде Сүгірдің мақамын алып шыққан Дәулеткерей ағамыз болатын. Одан кейін жан жақты әндерді қосу айтысқа қалып айналып кетті. Оның ішінде Ринат ағамыз бар, тағы-тағылар бар. Орыс тілінде айтысады мысалы. Ол енді Балғынбегамыздың бір сөзі бар еді, әнді айтыста қолдану, ол жастарды айтысқа тартудың бірі жолы деп. Дұрыс, өте дұрыс. Расыменде айтыстың көрермендері жасарып келе жатыр. Бұрын мысалы үлкен кісілерді ғана залдан көретін еді, қазір енді жастар қызық келе жатыр. Оларға... Бір қызығы, иә? Бір қызығы 5-6 сағат отыра береді ғой. Байқайсыздар ма? Бірде бір концерт қандай әлемдік жұлдыз болмасын, 1,5 сағатта бітіп қалады. Ал біздің көрермендер 5-6 сағат айтысты тамашалауға дайын. Өз ойым болса да, айта ғой. Өз ойым бағдарламасы болса да, мен Данияр ағаның ойына қосылайын деп тұрмын бұл жерде. Өйткені Жүрсін Ерман ағамыз өткенде талқылайық деген бағдарламаға сұхбат берді. Сонда дәл осындай сұхбаттарға жауап берді. Сұрақтарға, иә? Мысалға ол Қанат Әлжаппаровтың басқа да өнер жұлдыздарының айтысуы. Бұл реттік телевизиялық жоба деп неге қабылдамайсыз да? Екіншіден айтысқа көрермен тарту. Көрермен болғанда айтыстың көрермені онсыз да көп. Бірақ сондықтан қазақстандық... Жастарды тарту. Иә, жастарды тарту. Жастарды тарту. Ал... Сен артында мысалы қыздар отыр. Жастарың нешеде қыздар? Шамамен. Көресіндер ме айтыс? Баламен жасты қыздар екен. Жоқ, тұра тұрыңдар. Жарайды, көресіндер ме? Басы езеп немесе көрмейім дейді. Біреуі көрмейді. Екеуі көреді, біреуі көрмейді. Көрмейім дейді. Көрмейтін адам бәрі Қанат Әлжаппаров айтыста да көрмейді екен ғой жігіттер. Енді анау
Мен жаңа шоу мәселесін осымен тоқтатайық. Ағасы айтыпты, Айбек Қалипті, Ринат айтыпты, жақсы сыйлаймын, көрем деп отырсыз. Ол кісілер сіз YouTube-тан айтсын көрсеңіз болады, бәрі әнге салған. Сіз соны көресіз де, ол осы тақырып жабылсын. Сіз құрметтеген ақындардың өзі шоуға қосылған. Жарайды, жақсы-жақсы. Солардың бәрі шоу отыр. Иә. Жаңа сұрақ туындап отыр, мен жаңа ағамыз айтты ғой, мен әнге сөз жазамын жайында махаббатқа сөз жазамын деп айтты. Махаббат тақырыбындағы әндерге. Бұл да шоу ғой енді, былай қарап тұрсаңыз. Ол шоу емес. Ал жақсы, жақсы жігіттер, біз қазір біз әртүрлі нәрсені айтып отырмыз, сондықтан кішкене түсініп алайықшы өзіміз, жарнама кезінде ненің шоу екенін, біз шоу элементтері деп нені айтып отырғанымыз. Бүгін көтеріп отырған тақырыбымыз жалпы айтыстың айтары таусылып бара ма деп алып отырмыз. Бірақ дегенмен студиямызда жас айтыскер ақындар отыр. Ақын есімді азаматтың айтуы бойынша шоу элементтерді қатты қосудың қажеті жоқ, Таңжар керісінше қосыла берсін, онда тұрған не бар дейді. Шоудың өзін дұрыс түсініп алайық дегенім сол. Қараңыздар, біз 10 жыл бұрын айтысқа әдемі костюм шалбармен шоуға болатынын, болмаса айтыста басқа бір шоудың элементтері қосылатын көз алдымызға елестете алмайтынбыз. Біреу гитарамен шықса, онда тұрған не бар деп ойлайтын шығар. Кім білсін, біз мысалы соған барып қалмаймыз ба, сіздердің орталарыңызда осы шоу элементтеріне белгілі бір жазылған заңдылықтар бар ма, бір устав бар ма мысалы? Масликовқа қатысу үшін КВН-де саған маған орын беріледі, маған нан істей аласың, нан істей алмайсың деген сияқты бір заңдылықтарыңыз бар ма? Сөйлесірім. Енді заңдылық болғанда жаңа айттым ғой, осы ақындарға арнайы жыр істемешілер одақ бар бізде, жүрсіз басқаратын. Жақсы. Сол ақындардың негізі. Сол одаққа кіру үшін не істейсіздер мысалы? Ол одаққа кіру үшін енді белгілі бір деңгейден өту керек. Мысалы аудандық, облыстық, республикалық айтысқа шығып, жүлделі орындарға ие болып. Қандай да бір келісім шартқа қол қойылды ма сол одаққа? Қол қойылғанда куәлік бар бізде мысалы осы жерде. Түсіндім ғой, енді сіздер неге жол берулеріңізге болады, неге жол бермеулеріңізге болады? Яғни мысалы қиындар бар ма? Шығу мүмкін деп айтып жатсыз ғой. Шығуды біз шыға алмаймыз дейсіз ғой, одақтың мүшелері. Сахна ыстық болып соған итермелеп жатса енді шығу амалсыз дейсіз ғой. Жоқ, мен оның бәрін бір баянал жасын айтыс болып отырса дейсіз ғой. Енді ондай нәрсеге біз жол бермейміз. Енді соңғы ақындардың соңғы болып біз ғой. Бірақ 10 жылдан кейін сіз жағдайдың қалай болатынын білмейсіз. Сіз 10 жыл бұрын сахнаға кобраны шығатынсыз. Сіз 10 жыл бұрын сахнаға костюм шалбармен жай ғана ақ көйлекпен шығатын көз алдыңызға елестете алған жоқсыз ғой. Ол кісілер концерттік бағдарламасы өздерінің еркі де ғой. Мен мысал айтып отырсам, сіздер неге қадала бересіздер? Жоқ, мен жауап беріп отырмын сізге. Айтыс, негізі айтыс болатын мысалы республикалық айтыстар бар ғой, кәдімгі болады. Оның өзіне тән шарты болады, міндеті болады, мақсаты болады. Сырым, айтшы, жаңағы кобра шыққан нәрсе ол айтыс емес қой. Ол төрт ақының өзінің жеке концерті ғой. Концерті ғой. Ол айтыс емес ол. Не істесе де өздері біледі олар. Өздері білсін, айта бер. Дұрыс, ертең мен концертім берсем шығармасын. Ал мен опмай мен айтыссам бола ма? Қызыл өріктің мақамына. Сіз өзіңіздің ұятыңызға байланысты ғой. Ал сонда маған кім шектеу қояды сонда маған? Егер сіз ұлттық өнерге жаныңыз ашса, оның барлығы түсті ғой. Енді бірақ мүмкін осыны жаңа ашпайтын адамдар бар ғой. Башыңыз не істейсіз сонда? Сіз тек қана башыңыз айтқанымен жүресіз бе? Өзіңіз ұятыңыз емес пе башыңыз? Енді қараңыз, енді әр ақын әр жаққа қарап тартса, біреу аспанға қараймын мен арнау айтып жатсам, мына жақта біреу қамажайдың мақамына салып жатса не болады сонда ол? Біреу опмай мен айтыс болса, оған кім қарап отыр оған? Ақын мырза, жарайды, енді міне ғой жаңа шоу элементтерінің қосылғанын дұрыстап деп отырмыз. Бірақ та бұл сұрақты қоюымның себебі де сол, мүмкін әзірге осы басынан белгілі бір заңды қалыптастыру керек шығар, мүмкін сол бір устав қабылданып қою керек шығар деген ойым ғана тұр. Устав жаза бастайын дедім ғой. Устав болмаса да бізге сол. Сен өзің одақтасың ба? Одақтамын. Болды ғой, одақты сол жүрсің көпен айтсайшы. Сіз 10 жылдан кейін қалай елестетеміз деп сұрап жатсыз ғой, айтысты. 10 жылдан кейін мына соңғы буын ақындар осы жерде отыр. Мен өзім өз ойым болған соң өз ойымды айтайын. Мен 10 жылдан соңғы айтысты сахнаның артының бәрінде декорация, экран, ақын айтып отқан кезде артында мәліметтер шығып отырады. Мен сондай елестетемін. Не мәлімет шығып отырады? Мысалға фактімен сөйлейсің. Ол мен алдын ала емес, оны алдын ала дайындап, енді біз сондайға туып жатыр ол. Мысалы тақырып жоқ, ол ондай дамуға ешкім қарсы емес. Дәл қазір мысалы Тоқаевтың сайланғаны туралы суырып салмаңызға қосып айттыңыз ба? Артыңызда сол тұрады. Ол деген технологияның дамығаны ғой. Ол оны мен бір ой білдірейін. Жаңа бұл кісілер айтып жатыр, телеарнаның алдында фактімен оның бәрі жаттандылыққа баратыр.
Артында тұрса декорация. Ақын айтып отқан кезде мен сол нәрсені айтайын. Бұлдар арасында түсінбеуші дегенді. Жоқ, дұрыс. Жастар түсінбей отыр, мен жақ түсінбей отыр. Жалпы ойларыңыз дұрыс. 10 жылдан кейін ешкім болжап айта алмайды қандай болатынын. Бірақ енді бір нәрсе бар. Біз мысалы жас қазір бүгін өкіліміз ғой айтыстағы. Біз шоу жасағымыз келеді, көрінгіміз келеді, ел таныс екен деп әртүрлі амалға барғымыз келеді. Бірақ біз алдымыздағы аға буыннан шамалы өзіміз тыйылып, әдеп сақтап, әрге шоудың ар жағына бармаймыз, шекарадан бері қайта қоямыз. Сол сияқты қазір біз жас буын болғанмен 10 жылдан кейін біз аға буын боламыз. Бізден кейін тағы бір толқын келе жатыр. Сол толқын бізге қарап бой түзейді негізі. Тыңдайтын бола ма? Сенімді түрде айта аласыз ба? Себебі айтыс өзі бір мысалы көш қой, калиямен келе жатқан. Біреулер мүмкін шығады шығар, толқыннан жаңа көштен шығып кететін шығар. Бірақ айналып келгенде сол көшке қайтадан қосылып, бізден қайтадан ережеге бағынады. Жазылмаған ереже. Сенгім келеді, сенгім келеді. Ал көрермендер неге ережесі нәрсе ғой? Айтыс өнері туралы не ойлайсыз? Айтыс өнері ол адамның суырып салмалығын, шығармашылыққа бейімділігін және де ойының ұшқырлығын көрсететін өнер деп ойлаймын. Айтыс өнері туралы особо ойым жоқ, шынымды айтсам. Айтыс өнері, айтыс ол жақсы, өзіміздің қазақтың дәстүрлі айтыскер ақындар ән айтқанда шындықты, көңілдерімен айтқанда мақтағанда, баптағандығын кім жек көреді? Ә, оны көре қоймаймын айтысты. Аз айтады ғой деймін ол туралы. Даже болатын болмайтынын білмейміз, бұл рекламалардан көрмеймін, жарнама жоқ деп ойлаймын. Бізге айтыс керек пе? Әрине, бізге әсіресе қазақ халқының ол бойындағы бар қасиет. Бізге айтыс керек шығар. Негізі қазақ халқының несі ғой, өз культурасы ғой. Енді шешендік өнер ғой ол, енді айтыс деген шешендік өнерге жатады ғой. Бұл дәстүрімізді жоғалтпау үшін керек. Әрине керек. Керек деп ойлаймын. Әрине мен қараймын айтысы. Қандай айтыскерлерді білесіз? Айтыс, бұрында салсерлер олар болған айтыскерлер, ал қазіргі таңда Болғанбек Имашев, Ринат Зайытов, Айнұр Тұрсынбаева, сосын тағы сол сияқты көптеген айтыскерлер бар. Так, Ринат Зайытов, Өміржан Көкпілшін. Все вроде. Ринат Зайытов. Төреғали бұрында болған. Болды. Ринат Зайытовты жақсы көремін. Айнұр Тұрсынбаеваны жақсы көремін. Ринатты білемін. Ринат Зайытовты, сосын кімді білемін? Айнұр Тұрсынбаеваны білемін. Сосын Балғынбекті білемін. Иә, арасында да айтыс, яғни қазіргі заманның айтысы Ринаттан бері қарай басталған сияқты, байқап отырсаңыздар, көптеген көрермендер сол Ринат, Балғынбек, Айнұр болды. Олардың өзі одан бері тағы бірнеше буын түсіп кетті олардан бері. Олар негізі айтыстағы кәдімгі үлкен аға буын саналады. Иә, қазір экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Бір кішігірім бір видеоны бергім келіп отыр. Жастардың арасында Нұр, Мадон, сендерге не болған? Қайта-қайта тез пиартеткілер келді ма қарагесектің арқасында? Мадон кеше чотымен байқап қалдым, сенің тырнақтарыңыз қалып қойды Омардың арқасында. Енді түсінген шығарсың, е қарагесектің астына жатып Омардың арқасында көтерілгенді. Иә. Мадон. Мен бүгін 100% қорғаныстамын, себебі қарсыласым ган. Иә, бұл енді бұлар қазіргі енді жастар жиналып алып екі қатысушы. Бұл да айтыстың бір түрі ма сонда? Айтыстың бір түрі деп өздерін солай жарнамалап жүр. Қонақтар енді бұған не дейсіздер? Бұл дат емес, матқа келеді көбінесе. Бұл не ешқандай бір факты жоқ, бір-бірін сен ресейде өтте бір дамыған толқын. Бұл біздің менталитетке келмейді деп ойлаймын бұндай. Енді қазір қаралымы да жастардың арасында өтте тағы. Ол енді жастар көреді, сіз сияқты адамды айтысқа келтіруге болмайды ау. Себебі мысалы Әзербайжан халқында мейхана деген өзі өнерлері бар ғой біздің. Оларда да әндетіп бір бірімен айтысып отырады. Бірақ ол енді айтыс біз қалыптасып қалған, үйреніп қалған форматы айтыс болғаннан кейін бұл енді жастардың арасындағы ермек шығар кішігірім. Бірақ енді айтыс бұл сол күйе, сол күйе сол жерден шықпайды, көшеден бір 5 жылға әр кетсе созылады да қалатын нәрсе. Ал айтыс мәңгілік. Данияр, сен осы айтыста неге көрінбей кеттің? Рахмет. Қайтып келіп отыр екенсің ғой, мен сені жаңадан келіп отыр екенсем айтысқа. Ой, рахмет Алмас, әйтеуір байқап қалдыңыз. Расымен де айтыста маған ұнамай кеткен көп нәрсе бар, соның бірі мынау қазылар таңдау мәселесі. Ол да бір, иә.
өте күрмеу көп. Осыдан былтыр Аягөзде бір айтыс болған, сол кезде де үлкен кісілер жаңағы ақындар айтып жатқан кезде тыңдамай, телефон шұқылау, басқа нәрсемен айналысып жатқан кезде халық айқайлаған сол кезде Аягөзде, Аягөздің халқы неге сендер ақындардың сөзін тыңдамайсыңдар деп. Сол сияқты осы нәрсенің кесір кезінде бізге де тиген. Тым жақсы мысалы айтыс өзі 4-5 сағат жүреді. Алғашқы 5 жұп, яғни бір 2 сағаттай халық тыңдап отырады, мұқият зер салып отырады. 2 сағаттан кейін үлкен кісілер шаршайды ғой. Сол кезде халық зерге бастайды, үлкен кісілер қазыларды шаршай бастайды. Сол кезде сөзіңе де мән бермейді, өзіңе де мән бермейді. Сол кезде төмен ұпай алып кетесің. Содан ішім ашығаннан кейін жайлап айтыстан алыстау жөн көрдік. Қазірде солай ма? Қазірде солай ма? Жағдай қазірде солай ма? Қазірде солай ғой. Қазылар қазір бейтарап қазылар көп келеді айтысқа. Айтысқа қатысы жоқ, өзі айтысып көрмеген адамдар келе береді. Мысалы, әкімшіліктен адамдар келеді, олар айтысып екенін түсінбейді ғой. Біреу телефон шығып отырады, біреу жағы... Мұрын шығып отырады. Мұрын шығып отырады. Қағазға бірдеңелер жазып отырады, біреу тұрып кетіп қалады телефонын алып. Біреу екінші, үшінші жұп, соңғы жұпта бірақ келеді. Ондай әділ не жоқ та. Ақындарға талап қойылғандай, қазыларға да талап қойылмайды та. Сендер... Айтыстың төңірегінде қаншама проблема бар екен, а? Аха, айта ғой. Мынау 5 сағаттан кейін халық шаршайды деп жатыр ғой. Өткен жолы біздің Ринат пен Мұхтар басшылығы алған айтыста, халықаралық айтыста айтыс 12 сағатқа созылды. Сол айтыстың ең соңғы жұбы болған ақындарда жүлделі орын алды. Ол халықтың шаршағанына байланысты емес, жаңа бірінші айтқан мәселеңіз дұрыс сияқты. Қазылардың назар аудармағандығы. Қазылардың шаршағаны, иә? Жоқ, өйткені мүмкін айтыскерлер қызық емес айтысып жатқан шығар, оларды да қызықтырса отырар еді ғой. Жоқ. Қарар еді, дұрыс бағасын берер еді. Өзінің міндетін атқару керек қой. Бізде қазылар андай белгілі бір деңгейдегі өзінің неде дәрежесі бар, атақ абыройы бар ақындар көбіне не айтса да еленіп, соларға баға көп қойылады. Ал жас ақындарға ондай көп мән берілмейді. Жарайды, қайта бір жағынан Құдайға шүкір сіздер кішкене мына Нұр Сұлтан қаласында тұрасыздар. Орталық телеарналар жаныңызда қанша деген мүмкіндіктер бар ғой сіздерге көрінуге. Біз енді шында анау өңірдегі айтыскер ақындарға мысалы енді оларға жағдай мүлдем қиын сияқты. Олар еш жерде көрінбейді. Мысалы, оларды ешкім былай біле бермейді. Мына кісіні айтып отқан ақындар солай шығар. Иә, дұрыс. Жақсы, нүктесін қояйық, апатай, ал. Ақын баламыздың да бір әу деген естіпейміз бәрі. Ақын бала. Апа, өз ойымда керемет жиын болып тұр. Жиында кереметті жастарымның сыйын болып тұр. Жастарымды бірақ мен қолдаймын, бірақ жаттамалы арнау айтатындар сәл қиын болып тұр. Құрметті көрермендер, біз ертеңгі хабарымызға аңдатпайта кетейік. Көріпкелдер болашақты көреді дегенге сіз сенесіз бе, қазіргі көрермен? Жалпы олашымен тылсым дүниемен тілдесем. Ертең өз айымда осы сұрақтар төңірегінде ой қозғайтын боламыз, бізбен бірге болыңыздар. Қадірлі көрермен, айтыс туралы бағдарламамызды біз дәл осы жерден өтір қойсақ деп отырмыз. Бүгін біраз нәрсеге байланысты нағыз айтыскер ақындарды біз студиямызға келтіре алмадық. Олар бастарып немесе тағы да басқа шаруа болып, келесіде біз жақсылап отырып, дәл осы құраммен тағы да қозғайтын боламыз бұл тақырыпты. Көріскенше аман болыңыздар.